Елімізде интернет алаяқтықтың жаңа түрі өршіп тұр. Тек 4 айдың ішінде елде 6,5 мыңнан астам интернет алаяқтық тіркелген. Кибер қылмыскерлер азаматтардың электронды үкімет порталына кіріп, барлық жеке мәліметтерін ұрлайтын болған. Сондықтан ішкі істер министрлігі азаматтарға телефонына ЕГОВ порталынан келген құпия кодты ешкімге айтпауға кеңес береді. Киберқылмыстан келген шығын 11 миллиард теңгеден артып жығылады. Негізінен азаматтар онлайн сауда, инвестиция мен банк және полиция қызметкерлерінің атын жамылған алаяқтарға алданатын көрінеді. Байланыс операторларымен бұл бағытта біз бірлесіп жұмыс істеп жатырмыз. Мұндай қоңырауларға тосқауыл қойылып жатыр. Бұған арнайы бағдарлама енгізілді. Бұл үшін бүгінгі күнге дейін 49 миллионнан астам қоңырау бұғатталды.